Қарағанды облысының Қарқаралы ауданындағы шаруа қожалықтары бос жатқан жерлерді игеріп, көп жылдық шөп өсіруге кірісті. Осылайша мал азығын молайтып, сол арқылы төрт түліктің басын көбейтпекші. Кейін бордақылау алаңын тұрғызып, ет экспортын ұлғайту жоспарда бар. Қазір Өзбекстан елімен келісім шарт жасалған. Осынау игі жұмысты ауданда ең бірінші болып қолға алған шаруашылық жетекшісі Батырбек Алдабергенов инвестициялық жобасын өзгелерге таныстырып, ұсақ шаруашылықтарды бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Қарқаралы ауданындағы ең ірі шаруа қожалығының жетекшісі Батырбек Алдабергенов 51 мың гектар алқапты ұзақ жылға жалғалып, мал шаруашылығын дамытып жатыр. Алайда төрт түліктің басын көбейту үшін ең әуелі сапалы әрі мол азық керек дейді ол. Сондықтан бос жатқан жерлерге көп жылдық шөп өсіруді қолға алған. Ол үшін ең әуелі ащы су өзенінен 11 миллион текше метрлік су қоймасын салмақшы. Бұл жұмыс биыл басталады. Біз әр жыл сайын шамамен 6 мың тонна шөп дайындаймыз. Ал ол үшін 7-8 мың гектар алқапты шабуға тура келеді. Шығын шаш етектен. Енді қолға алған жобамыз жүзеге асса, бұл шығынды 7-8 есеге азайтуға болады. Яғни мал азығын 1000 гектардан орбалуға мүмкіндік туады. Әрі сапасы да жақсарады. Қазір шаруа қожалығының иелігінде 2000-ға жуық жылқы мен ірі қара бар. Жем шөп молайған соң мал басын 10000-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар мұнда 3000 басқа арналған мал бордақылау алаңы салынбақшы. Бұл жергілікті халыққа да тиімді болайын деп тұр. Мал бордақылау алаңдарына ірі қара бұқашықтарын тапсырса, мемлекет тарапынан субсидия төленеді. Мысалға, тірдей бұқашықтың салмағы 300 килограмм болса, 600 деген тапсырса, 180 мың жаңағы мал бордақылау алаңы төлейді. Ақ қалған әрбір килограммына 200 теңгеден мемлекет тарапынан жаңағы сатқан адамға субсидия беріледі. Малды бордақылаған соң оны өткізетін үлкен нарық керек. Қожалық ол мәселенде әлдеқашан шешіп қойған. Жуырда ет экспортын жандандыру үшін Өзбекстан елімен келісімшарт жасалды. Қазір Ресей нарығына шығудың да тетіктері қарастырылып жатыр. Жоспар 56 тонна экспортқа ет өткізу керек. Біз 56 тонна Өзбекстанға нететін болсақ, бұл одан да көп болуы мүмкін. Сондықтан жалғыз Қарқаралы ауданы емес, көршілес аудандар. Бұқар жырау ауданы бар, Шейт ауданы бар, Ақтоғай ауданы бар. Қарағанды облысы бойынша етті өткіземіз десе, сол біздің жаңағы жайма шаруа қожалығы арқылы өткізуге болады. Шаруа қожалық жетекшісінің айтуынша, инвестициялық жоба алдағы 2 жылда толық жүзеге асуы тиіс. Оның жоспарын тыңдаған аудан басшысы көп жылдық шөп өсіру жұмысын өзге де қожалықтарға қолға алуды тапсырды. Айта кету керек, қазір бұл аймақта 700-ден астам шаруа қожалығы бар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.